Жақын жылдары су үнемдеуді міндеттейтін заң шығуы мүмкін бе? Біріккен Ұлттар Ұйымы алдағы 15 жылда Қазақстанда су тапшылығы туады деп болжады. Бүгін мәжілісте осы мәселе тағы көтерілді. Депутаттар ауыз суды үнемдеуді әдетке айналдыру керек дейді. Тағы бір мәселе Қазақстанда пайдаланылған судың 3% ғана қайта өңделеді. Бұл басқа елдермен салыстырғанда өте аз көрсеткіш. Одан бөлек су үнемдейтін технологияларды енгізген кәсіпкерлерге субсидия беретін тетіктер жоқ. Негізгі өзендердің бәрі бастауын шетелден алады. Мәселені бүгін шешпесек 2050 жылға қарай су тапшылығы 3 есе артып, қара суды тегін ешкім бермейтін күнге жетуіміз мүмкін. Суды үнемдемейтін болса, біздің 10 жерде заң шығарсақ та ол мәселе іске аспайды. Өздеріңіз білесіздер, мына балабақшадан бастап үлкен біздің ата әжелерімізге дейін осы суды үнемдеу керек. Өзіңіз қараңыз, 20 миллион халық бар Қазақстанда. Әрқайсысы күніне жарты литрден суды үнемдейтін болса, қаншама суды біз күніне үнемдейміз. Яғни біз кемі 10 миллион литр суды үнемдейміз күніне. Міне осындай саясат болу керек мемлекетте.